Жамбыл облысында алаяқтықпен айналысқан жалған әкімдік қызметкер ұсталды. Өзін мемлекеттік қызметші ретінде таныстырған әйел тұрғындарға кезек күттірмей мемлекеттен берілетін пәтерді алып берем деп уәде берген. Сөйтіп Сарысулық 13 тұрғыннан 8 миллион теңгеден аса ақша жинап хабарсыз кеткен. Күте-күте күдері үзілген тұрғындар алданғанын әкімдікке барып шағымданғанда бірақ білген. Ондай қызметкердің жоқтығына көз жеткізгендер полицияға арызданған. Өзін ләззатпын деп таныстырған әйелдің Жаңатас қаласының жұмыссыз тұрғыны екені белгілі болды. Қазіргі уақытта қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 3-шы бөлігі 4-шы тармағымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл бапқа сәйкес мүлкі тәркіленіп 3 жылдан 7 жылға мерзімге бас бостандығынан айыруға жазасы көзделген. Күдікті өз кінәсін мойындап, уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды.